Сәлеметсіздер ме, көрермен! Сіздермен бірге «Сіз білесіз бе» айдары. Қазақ тілінде ы, і дыбыстары түсіп қалатын сөздер кездеседі. Соңғы буыны бітеу және бұл буында ы не і дыбыстары бар кейбір сөздерге дауысты дыбыстан басталатын қосымша жалғанған жағдайда түсіріліп қолданылады. Мысалы, әріпі емес, дұрысы әрпі, ерікі емес, дұрысы еркі, еріні, ерні, көрікі, көркі, бөрікі, бөркі, орыны, орны, халқы, дұрысы халқы. Алайда мына сөздерде түсіріліп қолданылмайды: аулы емес, дұрысы ауылы, даусы, дауысы, даулы, дауылы, құйны, құйыны, түйні, дұрысы түйіні болады. Мәлімет сіздерге пайдалы болды деп ойлаймын. Ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар!